Қайырлы күн баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді болып шығатын алмалы бәліш рецептін ұсынамын. Жасалу жолы өте оңай. Ол үшін бізге керегі 14 қасық қант, 3 жұмыртқа. Осы екеуін жақсылап араластырып аламыз. Қанты ерігенге дейін. Және 200 грамм майонез. Кез келген түрін пайдалануға болады. Мына жерде 190 екен. Осыны қоссақ та болады. Майонезді салғаннан кейін де жақсылап араластырып аламыз. Однородная масса шығу керек. Бұл пирогтың рецептін есте сақтап қалу оңай. Ол 14 қасықты есіңізде сақтасаңыз болғаны. 14 қасық құмшекер, 14 қасық ұн, 1 майонез және 1 шай қасық разрыхитель. Енді ұнымыздан да 14 қасық қосамыз. Қасықтарды өте қатты толтырмаймыз. Сұйықтау болса, жұмсақ болып, арасы жақсы көтеріліп піседі. 1 шай қасық разрыхительді ұнға қосып араластырып жіберіңіздер. Одан кейін барлығын жақсылап араластырыңыздар. Комочек болмау керек. Және масса қатты қою болып қалмау керек. Сол үшін ұнды байқап қосыңыздар. Осындай масса шығады, сұйықтығын көріп алыңыздар. Қою сметанаға ұқсайды. Енді осыны табаға май жағып алып құямыз. Енді бір үлкен алма керек болады. Алманың керек емес жерлерін алып тастап, таза жерін осылай көбіктап тураймыз. Кез келген алманы қолдана берсеңіздер болады, немесе груша алсаңыздар да болады. Массаның бетіне алманы осылай бір тегіс етіп сеуіп шығамыз. Және оның бетіне мак себеміз. Мак кондитерский, пищевой мак. Міне осындай жартылай дайын пирогымыз. Енді оны духовкаға салып 170-180 градуста пісіреміз. Міне біздің пирогымыздың беті қызарды. Ол дайын деген сөз. Ыстықтай жесеңіздер, бұл пирог өте дәмді болады. Сіздермен бірге болған Меруерт. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.